Биыл күзде Ресейдің Қазан қаласында Қазақстанның бас консулдығы мен сауда өкілдігі ашылады. Бұл туралы Татарстанға арнайы сапармен барған еліміздің Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Ғалым Оразбақов мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл шаралар тараптар арасындағы байланыстарды одан әрі бекітуге ықпал етеді. Татарстан президенті Рустам Миннихановқа кездескен елші екіжақты қарым-қатынасты жан-жақты талқылады. Бұл күндері елімізбен арадағы сауда-саттықтың көлемі $900 миллион құрап отыр. Осылайша Татарстан Республикасы Қазақстан мен Ресейдің іскерлік байланыстарын арттыруға өзінше үлес қосып келеді. Екі ел арасындағы интеграциялық процестердің қарқынды жүріп жатқанын ескерген Рустам Миннихановалдағы уақытта бірыңғай экономикалық кеңістік аясында алыс-беріс пен барыс-келісті еселеудің маңыздылығына тоқталды. Кездесудің соңында қазақ дипломаты инновациялық жобаларды іске асырудың тәжірибесімен танысу үшін Қазақстан бизнесмендерін Татарстанға сапарлап келуді шақырды.